Ақпаратымызда ел жаңалықтарынан бастасақ. Алдағы 3 жылда Ақмола облысындағы ауылдың барлығы сапалы ауызсумен қамтамасыз етіледі. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, осы мақсатта арнайы бағдарлама әзірленіп, көптеген жоба жасалған. Жұмыстың алғашқы легі басталып та кетті. Қазір 20 шақты елді мекенге су құбыры тартылып жатыр. Ал ол үшін ел қазынасынан нұрлы жер бағдарламасы бойынша 15 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Аймақта көптеген жылдар бойы ауызсудың азабын тартқан елді мекендердің бірі Зеренді аудандығы Викторовка ауылы. Мұнда су құбырының бар деген атағана болмаса, асылында жел әбден тозып, ол суды жөнді өткізуге жарамай қалған. 300-ге жуық түтіні бар ауыл халқы бұл мәселен талай мәрте көтердік дейді. Жергілікті жұрттың жанайқайы тиісті жерге жеткен болу керек. Міне жақында мұнда жаңадан су құбырлары тартыла бастады. Су бізде бұрыннан бергі проблема. Мәселен, біз тұратын жер ауылдың шет жағы. Күніне бір сағат су берілсе, соған риза боламыз. Кейде ол да жоқ. Ал сусыз өте қиын, мал жан бар дегендей, енді құбырымыз жаңарғаннан кейін бұл мәселе толық шешіледі деп ойлаймыз. Жоба бойынша көшелерге бұрынғыдай су алатын қондырғылар қойылмайды. Тіршілік нәрі үйдегі жеткізілмек. Ал бұл аталған ауыл үшін таңсық нәрсе. Елді мекен халқын ертерек қуанту үшін құрылысшылар жұмыс қарқынын үдеткен. На сегодняшний день бүгінге дейін ауылдың жартысына жуығына құбыр тартылды. Бұл Мира, Советская және Октябрьская көшелері. Қазір жұмыстар насос станциясында жүргізіліп жатыр. Жоспар бойынша құрылыс қараша айында аяқталуы тиіс, бірақ бұйыртса, одан ертерек бітіруге тырысамыз. Жалпы Ақмола облысындағы 600-ден астам ауылдың 373-і ауызсумен қамтамасыз етілген. Бұл шамамен 76% дейтін салаға жауаптылар. Ал қалған 200-ден аса елді мекеннің халқы әлі күнге дейін тіршілік нәрінен қиындық көріп отыр. Мамандар алдағы жылдары олардың да мәселесі оң шешілетінін была разработана дорожная карта. Облыс әкімінің тапсырмасы бойынша аталған ауылдарды ауызсумен қамтамасыз ету мақсатында 2020-2023 жылдарға арналған жол картасы әзірленді. Осы арқылы алдағы 3 жылдың ішінде 118 елді мекенге су құбырлары тартылады. Ал қалғандарында құдық қазылып, су тарату желісі салынады. Осы шаралардың бәрі жүзеге асса, аймақтағы елді мекендердің барлығы сапалы ауызсумен қамтылады. Айтылған жобалардың жүйелі жүзеге асуын халықты асыға күтеді. Жергілікті билік өкілдерінің бұл мәселеге мықтап кіріскені соншалық, биыл орталықтандырылған су желісі бар 20 шақты елді мекеннің ескірген құбырларын жаңартуға да 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініпті. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.